Алматы ардагерлер үйінің башлығы даудың ортасында қалып отыр. Мемлекеттік мекемеге тексеру жүргізген аудандық прокуратура қызметкерлері бас есепшінің қызметкерлерге 700 мың теңгенің негізсіз сыйақы ретінде аударып жіберген анықтаған. Бұған қоса дәрі-дәрмек пен медициналық құралдар тасымалдаушы компаниялардың қызметіне қаржы артық төленген, ал енді біреуі қайтыс болған қарияның зейнетақысынан алып келген. Қарттарға пана болған әлеуметтік мекемедегі дау дамай жайында Жазира Бегалан әңгімелейді. Әуезов аудандық прокуратурасы қызметкерлері мемлекеттік сатып алулар туралы құжаттарды тексеріп, мекеменің бас есепшісінің жомарттық жасап, мемлекет қаржысына қиянат жасаған дәлелдепті. Яғни 35 қызметкер алған сыйақыдан ілік шықты. Бас есепшінің 700 мыңнан астам ақшаны әріптестеріне заңсыз берген анықталған. Ал тауар жабдықтаушы компанияларға 2 миллион теңгеге жуық қаржы артық төленіп кеткен. Дәрілер және де күнделікті пайдаланатын тауарлар, оның арасында жұмыс, ремонт жұмыстары және де басқа жұмыстар да болған. Осы мекеменің бас есепшісі Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы заңға жұмыстан босатылған. Ардагерлер үйіндегі қаржылай құйтырқылық әрекеттер әшкереленіп, бас есепшімен бірге 5 маман қызметімен қоштасты. Өткені осы тексеру кезінде бақилық болған қарияның ақшасын тағы бір қызметкердің заңсыз алған анықталған. Ішкі істер басқармасы қылмыстық іс қозғап тергеліп жатыр. Алматы қаласының жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы басшылары қариялар үйіндегі кикілжің ушықпай тұрғанда тігісін жатқызуға тырысқан сияқты. Қазіргі таңда ардагерлер үйінің директоры Ахмадиева Сәуле Құрмашына жұмысына шектетілді уақытша. Әлеуметтік жұмыс бойынша орынбасары ол кісіде өз еркімен жұмыстан босатылды. Ардагерлер үйін мекендеген қариялардың бұл жанжалмен шаруасы жоқ. Жалғыздық қажытып, қатыгездік ширатқан жаутөңкес қарттар өздерін күтіп баққан мамандардың қызметіне риза. Үлкен кісілерге сый құрметтер, үлкен кісілерді шомылдырады, жуындырады, таза барлығы. Кірміз жуулы, тамағымыз тоқ. Сондай ризамын, жақсы, мыңда бір рахмет. Алматыдағы ардагерлер үйі өз баласы бағудан бас тартқан және жалғызілікті 350 зейнеткердің баспанасы. Әзірге мемлекеттік мекеменің қызметкерлері мен тауар жеткізушілерге заңсыз берілген қомақты қаржыны кімнің өтейтіні белгісіз болып тұр. Жазира Бегала, Айнаш Өндіріс, Мади Оразалиев, 7 арна, Алматыдан.